Құрметті көрермен, бізге телефон арқылы байланысқа шығуға болатынын білесіздер. Дәл қазір ұлттық арна тілшілерінің көмегіне жүгінгісі келген көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз, мәселеңізді айта беріңіз. Сәлеметсіздер ма? Мен Тараз қаласынан Тоқтамамбетова Шолпан Ілияс қызымын. Біздің сегізінші мөлтекте 6-5 қабатты үйдің ортасына баскетбольный алаңды сатып, сол жерге бетінің кафе салынып жатыр. 440 отбасының 2000 адамның жалғыз ғана біздің балалардың ойнайтын баскетбольный алаңы біріншіден. Екіншіден, бұл жерде нұқыл жаңағы спальный район. Бұл жерде 440 отбасының көбісі қарттар, балалар. Біз әкімшіліктен осы жерді алып тастасақ, осы жерді бізге қайтадан қайтарып, сол жерге мини футбольный поле, өздерінің жаңа кеше кеткенде мини футбольный поле салып бергенін қалаймыз. Түсінікті. Ұлттық арна тілшілері жауапты органмен байланысқа шығып, сіздің сауалыңыздың жауабын жаңалықтар барысында ұсынатын болады. Күтіңіз. Сәл уақыт бұрын редакциямызға хабарласқан көрерменіміздің сауалына Тараз қаласы жер қатынастар бөлімі басшысының міндетін атқарушы Арнұр Тоқсабаев жауап береді. Алаңның орнына тамақтану орны заңды түрде салынып жатыр ма? Құрылыс үшін тұрғындардан келісім неге алынбаған? 2008 жылы Айдарбекова Гүлбану деген кісіге Алатау мөлтек үйінің Алатау мөлтек ауданындағы 51-ші үйдің маңынан бизнеспен айналысу үшін соттықты жеткізіні өзіне берілген. Ал егер де жаңағы Алатау мөлтек ауданындағы 50-51-ші үйдің кондоминіне кіретін жағдайда болғанда ол үйлер жаңағы үйдің тұрғындарынан 100% келісім алу қажет деп біз талап ететін едік. Демек Айдарбекова Гүлбану азаматша жер кодексінің талаптарын бұзбаған. Түсінікті, жауабыңызға рахмет.